Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Алмас Байдрахман. Қостанай облысында сайлау күні 782 дауыс беру учаскесі жұмыс істеді. Олардың барлығы да ережеге сай таңғы 7 кезінде ашылды. Уақыт сырғыған сайын дауыс берушілердің саны да арта берді. Нәтижесінде облыс бойынша дауыс беру алдын ала есеп көрсеткіші 84% көрсетіпті. Біздің түсірілім тобымыз бірнеше дауыс беру учаскесінде болып қайтты. Қостанайдағы нөмірі 21-ші сайлау учаскесінде таңертеңгілік дауыс беруге бюллетендер, кабиналар барлығы да дайын болды. Мүмкіндігі шектеулі жандарға да қолайлы жағдай туғызылды. Біздің участокте мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бұрыш бар. Бұл бұрышта аудиотыңдау жүргізіледі, лупа қойылған дейді учаскелік сайлау комиссиясының төрағасы Александр Минько. Бірақ бұл жабдықтарды қолдануға тура келген жоқ. Тіркелген барлық мүмкіндігі шектеулі жандар үйлерінде дауыс берді. Нөмірі 21-ші сайлау учаскесінде күні бойы 9 байқаушы жұмыс істеді. Сайлаудың өту барысын дүниежүзілік қауіпсіздік кеңесінің өкілдері бақылады. Сайлау күні олар қаланың көптеген учаскелерінде болды. Бұл сайлау учаскесіне адамдар 6:45-тен келе бастады. Ешқандай бұзушылықты байқағаным жоқ. Кешкі сағат 8-ге дейін осы жерде боламын, дауысты есептеуді де тексеремін, дейді саяси партияның бақылаушысы Қайрат Өтегенов. Бұл учаскеде облыс әкімі дауыс берді. Жергілікті атқарушы органдар сайлауға көптеген ұйымдастыру дайындық шараларын жүргізді. 1 мамырдан бастап халықаралық байқаушылар орталығы жұмыс істеді. Таңғы 7-ден 782 сайлау учаскесі ашық болды, дейді Архимед Мұхамбетов. Қостанайдағы нөмірі 21-ші сайлау учаскесінде 2421 адам тіркелген, оның 1100-і дауыс берді. Затабулдағы нөмірі 566-ші учаскеде тіркелген азаматтардың келу көрсеткіші жоғары, 2263 адамнан 1897-і келген. Бүгін біздің мемлекетімізде үлкен мереке, себебі мемлекет басшысын сайлап жатырмыз. Таңдалған президент адамдардың игілігі үшін қызмет етеді деп сенеміз, дейді сайлаушы Аманбике Қатаева. Сайлауға алғаш қатысқан жастарда осындай пікірде. Сайлауға алғаш қатысуым, дауыс беру Қазақстанның әр азаматының борышы деп санаймын. Менің отбасым сайлаудан қалмайды, дейді сайлаушы Екатерина Смольникова. Нөмірі 21-ші сайлау учаскесінде бұзушылық тіркелген жоқ. Таңғы 7-де учаске ашылған уақыттан бері осындамыз. Барлық сауыттарды, қабырғалардағы ақпараттарды тексердік. Ешқандай бұзушылық анықталмағандықтан сайлау жақсы өтуде, дейді Аманат азаматтық платформасының бақылаушысы Ульяна Зеркали. Орталық сайлау комиссиясының мәліметі бойынша Қостанай облысында сайлаушылардың келуі 84%-дан асты. Арқалықтан мазуттан көмірге қала қазандығын ауыстыру бойынша техника-экономикалық дәйектеме әзірі. Жыл сайын облыс қымбат тұратын отынды алуға 2 миллиард теңгеге дейін жұмсайды. Енді бұл жерде жобалық сметалық құжаттама биылғы жылдың күзінде дайын болады. Толығырақ әріптестерім тарқатады. Арқалықта мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында Алюминстрой серіктестігі 112 пәтерлік үйді қалпына келтіруде. Бұл үйден кезекте тұрған көпбалалы отбасылар мен бюджетті қызметкерлер пәтер алады. Шілдеде адамдар қоныстана бастайды. Арқалық әкімі атап кеткендей, қазір қалада баспана кезегінде адам көп, сондықтан тағы 24 пәтерлік үш қабатты үйді қалпына келтіру мәселесі қаралып жатыр. Дегенмен қалада басқа да қордаланған сұрақтар жеткілікті. Көрсетілетін қызмет сапасын арттыру мақсатында биыл облыстық бюджет есебінен бұл құбырын ауыстыруға 24 миллион теңге және арқалықтың жылу орталығында турбоагрегатты жөндеуге 150 миллион теңге бөлінді. Турбоагрегатты ауыстыру бойынша мемлекеттік сатып алу байқауы өтті. 2 жылдық жоба іске асырылуда. Құны 632 миллион теңге. Биыл 100 миллион теңге игеріледі, дейді арқалықтың әкімі Эльдар Күзембаев. Арқалық жылу орталығын мазуттан көмірге көшіру мәселесі бұрыннан көтеріліп келеді. Жыл сайын облыс қымбат отынды сатып алуға 2 миллиард теңгеге дейін ақша жұмсайды. Қала әкімінің сөзінше техникалық-экономикалық негіздемені әзірлеу аяқталды. Енді жобаға тапсырыс беріледі. Ол жоба күзде дайын болады. Арқалықта биыл Восточная ауылында 146 миллион теңгеге су құбырының құрылысы және Дачная ауылында 208 миллион теңгеге су құбырын ауыстыру қарастырылды. Арқалық әкімі Қостанай облысының басшысына қаланың қазіргі кәсіпкерлеріне жеңілдетілген несие бөлу өтінішін жасады. Бірақ бір шарт бар. Торғай бокситкен басқармасының босатылған қызметкерлерін жұмыспен қамту керек. Осылайша арқалықта 2 жылдан кейін Торғайдағы боксит өндіру орны жұмысын тоқтатқан соң жұмыстан шығарылған мамандар мәселесін шешпек ниетте. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақстан алюминий акционерлік қоғамының филиалы Торғай бокситкен басқармасы арқалықта боксит пен балшық өндіру көлемін азайтуда. Дегенмен жалпы қалалық өндіріс бойынша бұл кәсіпорынның үлесі жоғары 52% болып қалуда. Көлемнің азаюы қалалық қазынаға салық түсіміне әсер етті. Осы жылдың 5 айында өткен жылғы көрсеткіштен 16%-ға аз. Шенеуніктер атап кеткенде 2 жылдан кейін бұл сан одан да төмен болады. Кәсіпорын бірқатар қызметкерлерді жұмыстан шығаруды жоспарлауда. Қазірдің өзінде оларға жаңа жұмыс іздеп жатыр.
Бизнес бастау бағдарламасы бойынша 60 бір адам оқуға жіберлет. Оның 55-і шағын несиелеу мемлекеттік бағдарламасына қатысуды жоспарлады. Бүгінгі күні 18 қызметкер бизнес бастау бағдарламасына оқытылуда. Сабақ 15 мамырдан 8 маусымға дейін жүргізілді. Бизнес жобаларды қаржыландыру Атамекен Қостанай микроқаржылық ұйым арқылы жүргізіледі. Жылына 6% бендейді арқалықтың әкімі Эльдар Күзембаев. Өндіріс орнының қызметкерлеріне қос қолдау өңірлік бағдарламасының аясында қосымша арзан 1,5% несиелеуді ұсынады. Бүгінде 344 миллион теңгеге 10 қатысушының өтініші дайын. Арқалық әкімі облыс әкімінен арқалықтың кәсіпкерлерінің арзан несиеге қол жеткізуіне көмек беруді сұрады. Кәсіпкерлерге Торғай Бакситкин басқармасында жұмыстан шығарылған қызметкерлерді әрбір жаңа жобаға ең болмаса бір адамнан алу талабы қойылады. Бұл кәсіпорынның өндіріс көлемі 52% болса, бұл қомақты көрсеткіш. Біздің міндетіміз жаңа кәсіпорындар ашып өндіріс көлемін ұлғайту. Себебі 2 жылдан кейін кәсіпорын кен өндіруді аяқтайды. Бұнымен өмір бітпейді. Бос қалған орын жайларды жаңа өндіріс ашу үшін шағын және орта бизнеске беру керек, дейді Архимед Мұхамбетов. Бүгінде арқалықта 2000 шағын және орта бизнес нысаны бар. Оларда 4,5 адам еңбек етеді. Биыл еңбек бағдарламасы бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, сауда және қоғамдық тамақтану салаларында 63 миллион теңгеге жаңа жобаларға 6 өтініш берілді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша құны 60 миллион теңгелік бір жоба мақұлданды. Қазір сәл ғана жарнамаға кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар.